Таң нұрынан керемет әсерге бөленіп, арнамызды тамашалап отырған көрімендерімізге қайырлы таң дейміз. Жұпарын желпір самала, құмарын бұған ғанама, қарағай ішін кезіп кет, керемет мұнда ауада. Қарағай ішін кез еркін, ғажайып исін сезе біл, хош исі танау жарады, жұтынсаң жұпар өзегін. Жанарын қимай кең төсін, шабыттың қылын шертесін, ысырған түннің пердесін, таңын көр. Әсер тербесін. Я, жастаңы керемет, өйткені бүгін күн дүйсенбі, шілденің 14-ті. Бүгінгі хабарымыздан Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында өтіп жатқан Тяньшань Гималай атты айрықша көрмені тамашалап, әлемнің мәдени жаңалықтарына қаныға, халықтар достығының мерейлі мерекесінде болып, математиктердің додасына қатысып, арманы орындалған жас әншінің ән жинағы жайлы біле аласыздар. Дәмді дастарханның басына жиналған жандарға қайырлы таң дейміз. Ал енді 14-ші шілденің елеулі оқиғаларына кезек береміз. 2009 жылы 14-ші шілдеде Евней Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің экспедициясы Нұра өзенінің ортаңғы ағысының маңынан сақ дәуірінің жәдігерлерін тапқаны бәріміздің есімізде. Қазба жұмыстарының нәтижесінде темір қорамсақ, жебенің ұшы, жас сарбаз белбеуінің тоғасы сияқты заттар табылған. Ғалымдар бұл жәдігерлер осыдан 2000 жыл бұрын өмір сүрген адамдарға тән екенін дәлелдеп отыр. Я, тарихымызды білу, зерделеу арқылы біз болашағымызды сондаймыз. Құрметті көрермен, жаңа күн жақсылыға келсін. Қайырлы таңның сазды сәлемі өздеріңізге арналады, қабыл алыңыздар. Санасы баспанай күн, сәулетті жарқырайтын. Толағай байтағымсың, мақтансам айтарымсың, дәулетті сарқылмайтын. Беу, қыдыр қонған жерім. Қажым ұқан қайратындай, бана боп қазағыма жазылған жер атыла, самрұқ қанатындай. Беу, қыдыр қонған жерім, мақтансам айтарымсың, кен дархан байтағымсың, қазағым пана еткен, киелі жомарт өлкен, тұмарым сақтарымсың. Қыдыр қонған жерім,
Қымбатты көрермен, Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында Тяньшань Гималай атты атақты шыңгер Анатолий Букреев пен телеоператор Дмитрий Соболевті еске алу үшін айрықша көрме ұйымдастырылып отыр. Көрмеде қайғылы оқиғаның алдында альпинистер демалған лагерде түскен соңғы фотосуреттер топтамасы және белгілі суретші Андрей Старковтың Тяньшань және Гималай шыңдарын бейнелеген теңдессіз кескіндемелік туындылары көрермен назарына ұсынылып отыр. Хабарымызды көрмеде болып қайтқан әріптесіміз жалғастырады. Көрмеге альпинистермен соңғы рет бірге болған суретші Андрей Старковтың фотосуреттерімен кескіндемелік туындылары қойылған. Көрермен теңдес өнер туындыларынан өзге Букреевтің жеке заттары шыңға шыққанда өзімен бірге алып жүретін құрал жабдықтары мен заттарын тамашалай алады. И как раз вот была остановка в лагере, и, в общем-то, они там и общались, и фотографировались, и, Сол жерде тоқтап демалатын лагер болған. Альпинистер ол жерде бір-бірімен әңгімелесіп суретке түсетін. Міне бұл жерде осында әсерлі сәттер бейнеленген. Ол әрдайым биік шыңдарға ұмтылып, оның саф ауасымен тыныстамай, қарлы шыңдардың сұлу көрінісін көрмей, өмір сүре алмайтын жандар жайлы естеліктер. Ең бастысы альпинистердің биік шыңды бағындыра отырып, табиғаттың дүлей күшімен тайталаста жеңісті сезінуінен адамның мүмкіндігінің шексіз екенін көреміз. Суретші көрмеге қойылған туындылар арқылы қауіп пен қатерді бағындыруды өмірдің дағдысына айналдырған қайсар тұлғаларды еске алуды мақсат еткен екен. Мына фотосуреттерге олар шыңға көтерілер алдында түскен екен. Аты аңызға айналған шыңгер Анатолий Букреев пен кинооператор Дмитрий Соболевтің өмірін қиған қайғылы оқиға 1997 жылы 25 желтоқсанда Гималайдың Анапурна шыңына өрлеп бара жатқан сәтте болған еді. Любое восхождение требует очень мощной физической и моральной подготовки. Шыңға өрлеу ол адамнан күшті, моральды тұрғыдан қиындыққа деген дайындықты талап етеді. Бұл көрмеде экспедицияға шыққан адамдардың құрал жабдықтары қойылған. Биік шыңдарға, альпинистермен байланысты оқиғаларға бейжай қарай алмайтын адамдар өздері үшін құпияға толы, қауіп пен қатерге толы әлеммен таныса алады. Әйтпесе, жай қарапайым адамдар бұл спорт түрінің қалай жүзеге асатынын, шыңға өрлеудің қандай болатынын, оның адамның өміріне қаншалықты қатерлі екенін түсіне бермейді. Бүгінгі көрмеде қиын жағдайлардың өзіне тек жеңіске ұмтылған биік шыңдарды бағындырмай, өмір сүре алмайтын қайсар жандар жайлы біле алады. Не могут жить, не покоряя горные вершины. Тяньшань Гималай деп аталатын бұл көрмеде Андрей Старковтың Тяньшань шыңдарынан, Гималайдың сұлу табиғатынан алған әсерінен туған шығармаларын тамашалауға болады. Көрме Анатолий Букреев сынды рухы асқақ, батыл да қайсар әрдайым биік шыңдарды бағындыруға ұмтылған альпинистер рухына арналып отыр. Әрбір сапары ерлікке толы әлемге әйгілі Анатолий Букреевті еске алуға арналған бұл көрме үйлеріне қайтып оралмаған өзге де альпинистерді ұмытпауға үндейді. Елордамызда Астана күні қарсаңында тағы бір ғажайып өнер мұражайы іске қосылғанын естеріңізге саламыз. Жаңашылған өнер мұражайында Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Сәуле Бапанованың «Сейхун толқындары» деген атаумен киізден жасалған киімдер топтамасы, венгерлік суретші Джудит Покс пен Ресейдің белгілі қылғалам шебері Яна Волкованың жұмыстары көрермен назарына ұсынылды. Ал отандық суретші Хотеяның 28 туындысы Қазақстан Республикасының мемлекеттік Әбілхан Қастеев атындағы өнер музейінен тамашалай аласыздар. Көрменің негізгі тақырыбы халықтар достастығы, бірлік пен татулық. Суретшінің өзге де жұмыстары шынайы және фантазиялық саяхаттарға, ғарышқа, түстер мен ғажайып құбылыстарға арналған. Көрермен сонымен қатар Абылайхан және Райымбек Батыр сынды тарихи кейіпкерлерінде портретін көріп, бағасын бере алады. Құрметті көрермен, біз хабарымызды әлемнің мәдени жаңалықтарымен одан әрі жалғастырамыз. Мына түсіру алаңына тақта отырғандар шайқас сериалын көрушілердің келгісі келері сөзсіз. Апта ішінде Ұлыбритания ханшайымы Елизавета II және оның жұбайы түсіру алаңында жұмыс істеп жатқан актерлермен кездесу өткізді. Түсіру алаңында ең көрнекті дүние темірден жасалған тақ. Бұл ханшайым билігінің нышаны.
Сериалдағы негізгі сәрекеттер дәл осы тақтың маңайын дөрбейд. Тақтың өзі 140 қылыштардан жасалған. Аңызға сәйкес, оның үстіне отырғып жараланбаған адам ғана билікке келе алады. Ал Британия королевасына жасалған экскурсия кезінде осы тақтың кішкентай макеті сыйға тартылды. Елизавета II-ге түсірілім декорациялары мен актерлердің костюмі ғана көрсетіліп қойған жоқ, сериал сюжетінің желісі турасында да ақпарат берілді. Инженерлердің пікірінше, болашақ экологиялық көліктердің үлесінде. Солтүстік Каролина штатының ғалымдары эльфатты велосипед пен электромобильді біріктіру арқылы құрылғы жасап шығарды. Көліктің үш дөңгелегі, қозғалтқышы, тіпті күн нұрынан қуат алатын моторлар да бар. Ал сағатына 50 шақырым жылдамдықпен жүріп, 160 келіге дейін жүкті таси алады. Егер эльфті үнемі жолда қолдана берсек, ол атмосфераға көмір қышқыл газын шығаруды жылына 6 тоннаға дейін азайтады. Дәл осында шығыннан күн батареяларымен жылынатын үлкен үйде арыла алады. Ал эльф құрылғысының бағасы анағұрлым арзан. Ғалымдар тілімен айтқанда, гибрид велосипед кәдімгі авто секілді қозғалады. Егер адамның аяғы шаршайтын болса, іске мотор қосылады. Эльф күн қуатымен істейтін батарея көмегімен 30 шақырымды жүре алады. Соңғы 2 жылда инженерлер 400 эльф құрылғысын сатқан. Қазіргі ғалымдар 400 келіге дейін салмақты жүкті таси алатын жетілдірілген эльфті құрастыруды жоспарлауда. Орландоның универсал бағының студиясында тағы бір аймақ ашылып, Гарри Поттердің кеңістігі деп аталатын болады. Бұл жолы құрылысшылар барлық сәттерді ескере отырып, Лондондағы ауданда орналасқан көше қиылысында дәлме-дәл көшуге тырысқан. Жазушы Джоан Роулингтің ертегісі желісімен сипатталатын көріністерге қажетті құрылыс заттары толық сатып алынған. Меніңше, бұл бұрынғы кезді еске түсіретін орын болады. Мен сол әлемді жақсы көремін, сол жақта тіпті өмір сүргім де келеді. Хис көшенің ортасына Green Code банк орналастырылады. Оның шатырында аузынан өр шашқан айдаһар отыр. Ғимаратқа келушілер Гарри Поттер мен достары бастан өткерген сәттерді шынымен де сезіне алатын болады. Таяуда Оралда «Арман жырым ақ жайық» атты республикалық ақындар айтысы өтті. Ақындарды заманымыздың барометрі деп бағалайды. 3-4 сағатқа созылған жыр додасын тік тұрып тамашалаған жұрттың айызғанып, ақындардың өнеріне көңілдері толып, рухтанып қайтқан еді. Бүгін біздің студиямызға республикалық ақындар айтысында Жұбан Молдағалиев атындағы сыйлықтың иегері болған ақын, Қазақ радиосының журналисі Бақыт Жағыпарұлын арнайы шақырып отырмыз. Қайырлы таң, Бақыт, қош келдіңіз студиямызға. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Қайырлы таң, қымбат, шақырғандарыңызға рахмет. Барша қазақ еліне, мұсылман бауырларға оразай мүбәрәк болсын деген тілектемін. О, рахмет. Ақжайықтың жағасын жырға бөлеп қайттыңыздар. Бұл айтыс несімен көңілдеріңізге орнықты, несімен бағалы? Қазақтың ұлан-ғайыр даласының қай түкпіріне барсаңыз да, оның киесіне, оның қадыр-қасиетіне сүйсінесіз. Жайық өңір дегенде қазақтың жүрегінің елжіремейтіні кем деген. Ал енді осы Оралда, Ақжайық өңірінде соңғы 8-9 жыл көлемінде осы республикалық деңгейде ақындар айтыс өтпеген екен. Мынау айтысқа келгенде алдаспандай ақиқатты айтып салып, талайдың айызын қандырған, кейбіреулерге жақпай қалатын сол өңірдің тумасы әріптесіміз Бауыржан Қалиолланның тікелей мұрындық болуымен облыс әкімі Нұрлан бауырымызға ұсыныс жасаған екен. Ол кісі түгел қаражатын шешіп, өзі қолдау білдіріп, кейін облысқа барғанда тіпті мәдениет басқармасының бастығын да көре алмай қалатын кездеріміз болушы еді. Ал бұл жолы осы облыстың әкімі Ноғайып күні-түні ақындардың қасында жүріп, аяғынан тік тұрып, осы ақындар айтысына деген өзінің ерекше бір ұлтжандылық қасиетін көрсетті деп айтуға болады. Әкім ақындарға қызмет етті дейсіз ғой. Иә, сол жағы біздің көңілімізді көншітті. Енді домбырасын көтеріп, шапанын сүйретіп, әләуләй мен қалеуләйге салу емес, ақындар айтысының негізгі арқауы елдің ішіндегі қотырын қасу, ішіндегі мынау кейбір айта алмай жүрген дүниесін сол жырға арқау етіп шығару және әр өңірдің тарихын, жердің қасиетін, ол өңірден шыққан тұлғалардың елге сіңірген еңбегін дәріптеу ғой. Әрине, айт сөз барымтас деп кеше Мұхтар Әуезов аталарымыз айтқан, сондықтан ақындардың мынау тарихты жырлауы, сол Ақжайық өңірінің табиғатын жырлауымен қатар
бір-біріне жаңағы дөп айтқан уәждерде болды, сөзге тоқтауларда болды, қызбен жігіт айтыстарда болды, мысалы Айнұр Тұрсынбаева барды, және сол өңірден мынау ұлдар сияқты шарпысуға да, қарпысуға да дайын тұратын Жансая Мусина деген қарындасымыз өсіп келе жатыр осы батыс өңірінен. Жасақын. Иә, Жансаяның енді айтысы көрермендердің шекшілесін қатырып күлдірді, және кейбір кезде толқытты деп айтуға да болады. Өте жақсы. Енді елімізге танымал 14 суырып салма ақын қатысқан екен. Қай ақынның сөз саптауы көңіліңізден шықты? Жаңағы қызбен жігіт айтысы деп отырсыз. Енді бап шабама, бақ шабама дейді. Кейде осы бүкіл аймақтың тарихын қопарып, мықты дайындалып барасыз. Оның бәрі заготовка деген сөз емес. Бірақ дегенмен, кейде бір аяқ асты болмайтын жерден сүрініп кеткенде жағдайлар болады. Дегенмен 7 жұп, 14 ақын 7 жұпқа бөлініп өнер көрсетті. Оның екінші айында... Бара жатқанда кіммен айтысатыныңыз біліп бардыңыз ба сонда? Жоқ, барған кезде жұпталдық. Барған кезде жұпталдық, жеребе арқылы. Мен осы сол өңірден шыққан, негізі батыс өңірінің тумасы, бірақ соңғы 10 жылдың ішінде осы Алматы, Астана, Қазақтың бар қаласында асабалық атпен әйгілі. Мына КВН-дардың қазылар алқасынан түспейтін және өлеңдері әнге айналған талант Арғынғали деген талантты бауырымыз бар. Талант негізі о баста сахнаны айтыспен бастаған еді. Сол таланттың осы жолы топқа қосылуы, Ахметжан Өзбеков Тараздың топқа қосылуы үлкен олжа болды деп айтуға болады. Осы айтыстың жүлделік қоры қомақты екен. Барлық айтыскерлерге, ақындарға меніңше тиген секілді Жұбан Молдағалиев атындағы сыйлықты өзің алып отырсың. Соның барлығын демеуші болды ма, әлде тек облыс өз өңіріп көтерді ма? Мынау енді кейде біз айта береміз ғой, ақынын әкім іздемейді, ақынын әкім іздесе бақытты деп. Соның бір нышаны. Бұл енді бүкіл аудан, өзге де облыстың әкімдеріне жұғысты болса, содан сабақ алса, нұр үстіне нұр болар еді. Өйткені Қырымбек Елеуұлы Көшербаев ағамыз баяғыда осы батыс Қазақстанды басқарып тұрған осындай деңгейде айтыс өткізген екен. Содан кейін көріп тұрған осы жаңағы Бауыржан бауырымыз бастамасын айтып, енді ақындардың көбісі ұшақпен барды, уақыттың қысқалығына байланысты жол күресі шешілсін, ескерілсін деп жаңағы мүмкіндігінше осы айтысқа деген қомақты қаржыдан қаға берсіз, жасамасаңыздар. Басқа да мынау шекарадағы тиіп тұрған Ресейдің небір жұлдыздары келіп шашып кетеді ғой. Оныншы ұлттық мүддеге бөлінсін, елдің мынау ықыласын, намысын оятатын дүниеге бөлінсін деген екен. Алла разы болсын, Ноғаев мырза өзінің қасындағы кеңесшілерімен, көмекшілерімен ақылдасып осы бар қаражатты облыс деңгейінде шешкенін естідік. Және әр қайсымызға мынау Қадыр ақынның бейнесі бейнеленген бүкіл мынау поэтикалық тұрғыда бейнеленген үлкен осы телеплазманың көлемінде арнайы жаңағы естелік сыйлықтар табыс етілді. Керемет. Қадыр Мырзалиев ағамыздың. Қадыр Мырзалиев ағамыздың. Бұл енді қазақтың өлеңін қадірлеген әрбір ақынның көңілінде, жүрегінде қалатын естелік бұйым. Әрине ақша жұмсалады, бірақ осындай дүниелерге қалатын. Және сөзіңіз. Әрине. Енді бұрындары республикалық көлемде өткізілетін айтыстар әр облыс өңірлерінде өтетін. Қызылорда болсын, сол Орал болсын. Енді осыдан кейін үзіліп қалмай, ары қарай жалғасса нұр үстіне нұр болар еді. Мынау енді жақсы айтып отырсыз. Ноғаев мырза Бауыржанға айтыпты бір жақ. Егер ақындарыңыз дәл осы жолы ел күткен, біз күткен айтысты жасап бере алса, деңгейімізден шықса, біз бұл үрдісті жалғастырамыз алдағы уақытта депті. Енді Алла сәтін салса уәде берді, осы күзге қарай мынау айтысқа енді қадам басқан жас перілердің басын қосып Оралда тағы бір айтыс өткізу жоспарланып отыр. Сондықтан ол да сәтті болатын шығар деп ойлаймыз. Мынау әсіресе осындай шекаралы аймақта Алматы мен алыстан қиырда жатқан елдің еңсесін тіктейтін облыс өңірлерінде домбыра тартылып, қазақ киіміңізді киініп, сол жерде қазақтардың намысын оятатын, көңілін көтеретін айтыс өтсе қуағып болар еді ғой деп ойлаймыз. Осындай айтыс мынау Қызылжар өңірі Петропавлда да өтсе ғой деген тілекпен қайттық біз. Петропавлды мен жаңа тілім ұшында отырған, дұрыс айтып отырсың, нағыз шекаралас аймақтарда сол облыс өңірлерінде қазақтарымыз аздау жерде өтсе әрине керемет болар еді. Ол жерде де осыдан 10 жыл бұрын Ғабит атамыздың туғанына 100 жыл толуы кезінде, оның алдында Сәбит атамыздың 100 жыл толуы кезінде де 2004 пен 2003 жылдары ғана айтыс өткен республикалық деңгейде. Одан кейін ол жақта
Кәдімгі пышақ кескендей тиіліп қалған рас. Енді өзіңізге шығармашылық табыстар тілейміз. Мына айтыс өнері синтездік өнер деуге болады. Жаңа жыршылықта, әншілікте, ақындықта, сурпсалмалықта осы айтыстың, бір айтыстың өн бойында бар болғандықтан синтездік өнер деуге тура келеді. Өйткені бақыт үлкен табыстар тілейміз. Қай өңірде болмасын үлкен-үлкен айтыс жыр додаларында мына біздің үлкен Бегарыс секілді, Айнұр секілді басшылдан қанжығаңа байлауға тілектеспіз. Рахмет, Алла разы болсын. Радиодан үнімді тыңдап тосқан ақ тілек сұрадыңыз шындап достан. Жұрттың бәрі жұмысқа асығуда, уақыт алмайын жырлап бостан. Білім мен мәдениеттің айдынында биіктерге жүзе бер, қымбат достан деп аяқтап. Ой, керемет. Рахмет. Баршаңызға амандық тілеймін, ораза қабыл болсын. Рахмет, рахмет. Айтқаныңыз келсін, бақыт. Мен де таңертеңгі көңіл күйді меніңше бір серпіп көтеріп тастадыңыз. Көрермен енді жақсы көңіл күйімен бүгінгі күнін сәтті бастайды деп ойлаймын. Иншалла солай болсын. Рахмет. Сәттілік болсын. Қымбатты көрермен, халықтар достастығы жобасының 20 жылдығына орай ұйымдастырылған мерекелік шара Алматы қаласының метрополитенінде өтті. Этномәдени орталықтардан келген түрлі ұлт өкілдері өздерінің ұлттық ән күйі мен мерекенің айбынын асқақтата түсті. Сөз кезегі біздің әріптестерімізде. Еліміздегі барлық ұлт өкілдерін ортақ мақсатқа ұйыстырып, тұрақтылықты сақтау барысын жіті қадағалап келе жатқан Қазақстан халқы ассамблеясына биыл 20 жыл толып отыр. Оған қоса Астана қаласының мерейтойына орай Алматы қаласындағы мәдени орталықтар метро бойымен жүріп, әр бекетте концерт қойып, халықтар достастығын паш етті. Ассамблея 17 миллион халық, 140-ға жуық ұлт өкілі тұратын Қазақстан елінің тұрақтылығының кепілі іспетті. Миллиондаған ел түрлі ұлт өкілдері бүгінде тек ауыз біршілікте татып тәтті өмір сүруде. Қазақстан елін дүниежүзі көп ұлтты мемлекет ретінде таниды. Не себепті метро десеңіз, біріншіден ол көпшілікке ортақ орын. Екіншіден бұл метрополитен, яғни еліміздің мақтанышымен жеткен жетістігі болып табылады. Ассамблея 20 жылдығына орай алдағы уақытта да қоғамдық орындарда мұндай мәдени шараларды өткізуді жоспарлауда. Мәдени орталығы өз өнерлерін көрсетіп жатыр. Бұл шарадағы негізгі мақсатымыз халықты патриоттыққа тәрбиелеу, ұлтаралық келісімге, ұлтаралық достыққа тәрбиелеу, және де келе жатқан ұрпақты осы ұлтаралық келісіммен достыққа тәрбиелеп, халықтар достастығын нығайту. Әр аялдамада 10 минут бойы концерттік бағдарлама жүріп отырды. Жалпы алғанда метрополитеннің барлық аялдамасында осы сынды іс-шаралар тізбектеле кезекпен жалғасын тапты. Қымбатты көрермен, есепке жүйрік, математиканы тереңдеп оқитын дарынды балалар таяуда білім бәсекесінен оралды. Ендіше әлем көз тіккен математиктердің турниріне зер салайық. Алматыда бастауыш мектеп оқушылары арасында өткізілетін бастау республикалық математикалық турнир аяқталды. Білім додасына еліміздің барлық аймақтарынан 43 команда қатысты. Жарыс Дарын республикалық ғылыми тәжірибелік орталығының бастамасымен Жәутіков атындағы республикалық мамандандырылған физико-математикалық орта мектеп интернатында өтті. Отбор особых детей. Бұл турнирді өткізудегі басты мақсат есепке қабілетті балаларды іріктеп, математика ғылымына оқушылардың танымдық қызығушылығын арттыру. Сайыста оқушылардың біліктілігі математикалық қарымы және логикалық ойлау қабілеті сарапқа салынады.
Үш кезеңнен тұратын республикалық турнирге Қазақстанның түпкір-түпкірінен 130-ға жоқ бастауыш класс оқушылар қатысты. Бәйге қорытындысы бойынша жеңімпаздар анықталды. Жарысқа қатысқан оқушылар бұл сайыстың аса тартысты өткенін айтады. Бірақ қалай болғанда да дарынды балалар білім деңгейін жоғары дәрежеде көрсетті. Қиын болды. Біріншілері оңай көрсетілген, бірақ өзі өте қиын, бәрі шығарылған жоқ, солай көп отырдым. Математикалық турнир қорытындысы бойынша командалық сайыстағы бас жүлдені Қостанай қаласының жас өрендер жеңіп алды. Жеке бәсекеде бірінші орында алматылық Артем Тишков пен Михаил Юн, Хромтау қаласынан Максим Коняхин, Жаңөзеннен Дариға Мұрзағалиева және Қостанайдың алғыры Георгий Лисовский бөліп алды. Күрделі есептің күрмеуін шешіп жеңіске жеткен жас Эйнштейндер арнайы дипломдармен марапатталды. Кейінгі уақытта жастардың ықыласына бөленіп келе жатқан әншінің бірі Әли Оқапов десек артық емес. Әрдайым сахнадағы пластикалық би қимылдарымен көрерменді өзіне табындырған әнші өзінің ән жинағын шығаруда. Әңгімені әріптестеріміз тарқатады. Жастар эстрадасында танымалдыққа е әнші Әли Оқаповтың сахнада жүргеніне 2 жылдан асыпты. Бұл әнім кездесу атты әндермен белгілі. Әлидің ән айтумен қатар композиторлық қабілеті де көпшілікке аян. Әрине, біріншіден әншіге ең бастысы бір жақсы альбом шығару. Сондықтан мен өзім құрбыма, досыма өте риза болып тұрмын. Шынменде осы жігіттің өнері өте қызық, өте ерекше. Сондықтан осындай себеппен бірге қуанышымызды бөліп, сөйтіп сол себептен келіп отырмын. Еңбегі мен ізденісінің нәтижесі арманға деп аталатын тұңғыш альбомын әнші тыңдармандарына ұсынды. Тұсаукесер салтанатына жақын достары және анасы Роза Рыбаева қатысып құттықтады. Баласы бәйгеге қатса, анасы тақымын қысып отырады дейді, қазақта мақал бар. Сондықтан мен балам үшін әрине бірге қобалжып, бірге бүгін ерекше сезімдемін. Әрине баламның өзінің тыңдарманы, өзінің көрермені, өзінің құрдастары, әсіресе жастар менің баламның өнерін, шығармашылығын өте жақсы көреді. Сондықтан мен ойлаймын, оны өз тыңдарманын тапты менің балам деп. Бүгін енді бір қуанышты кезең, себебі осы қаншама әндер орындап жүр, кейінгі кезде өзінің шығармасын бүгін міне таспаға түсіріп шығарып жаңағы елге сыйлайын деп отыр. Сондықтан бір еңбегінің нәтижесін көрсететін күн бүгін. Көбінесе еуропалық үрдісте ән жазып, еліміздегі музыка саласында тың өзгерістер енгізіп жүрген ол өз толғанысында жасырмады. Өнердегі достары бұл салтанатты кешті асыға күтті. Ал тұсаукесерде Әли әндерін жанды дауыспен шырқады. Жалпы альбомдағы 15 әннің құрамында 13-ін мен өзім жаздым. Бір әнін «Қалау» деген әні Шырын Базарқұлова деген жас композитор жазды. Және де бір әнін менмен бірге «Мюзик Хайк» деген тамаша орыс ресейлік эстрада орындаушысы жазды. Тосын сый нәтижені күтпеймін, өйткені бұл менің алғашқы альбомым ғой. Және де мен жас орындаушыларының бірімін. Сахна төрінде мен тек қана 2 жыл қана жүрмін. Сондықтан енді білмедім, қалай ол енді халыққа тарай ма, тарамай ма, бірақ әрине бар күшімізді береміз осы үшін. Жақында ғана өнер академиясының дипломын алған Әлидің бұдан арғы жоспары көп. Музыкалық білімін арттырып, магистратураны оқу және тағы да жаңа әндерді өмірге келу. Құрметті көрермен, жаңа күн жақсылыққа, жағымды оқиғаларға, жаңалыққа толы болсын. Біздің таңғы жүздесуіміз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болайық ағайын.